Көшербаевтар отбасы үшін бұйыл мерейлі жыл. Отағасы бол Шабай мен отан асырақ Шапаның шаңырақ көтергендеріне 50 жыл толды. Жарты ғасыр бұрын алтын той иелері заңды некелерін осы Екібастұз қаласында тіркеген. 100 жылдық мерей тойлары қарсаңда Ахат бөлімі әкімдік қызметкерлерімен Көшербаевтар отбасын құттықтауды жөн санады. Ұлжабай қайырлы, Рәк Шапай, сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Осы отбасылық мерекелеріңізбен жарты ғасырмен бірге үлгілі семья болып өмір сүріп келесіздер. Отасқан 50 жылдың ішінде қызығы мен шыжығы мол сәттер бастан кешкенін көзге жас ала ескалды Рәк Шапай. Салмаңыз. 84 жылы сол авариядан інім қайтты. Авария бұл келді алтынды қайтқан. Сол енді нашпала қайтады. Әжеміз бар кәрі 84-те. Ол қалай? Барсаң үйге жатады, не істеп атың? Балалары үшеу, кісенді. Олар бәрі бір-бірден алатын болды жұрттар, төрт туыстарымыз бір-бірден. 40-ында бәрі туыстар жиналды. Алатын кісі ең кішкентайды аламыз деді сол келінің туысы. 96-та тұрады. Өзімізге жазып аламыз. Сосын мынау айтты. Әкелері жоқ, шешелері жоқ. Үш жаққа бөлесіңдер. Не болады бұл? Алсаңдар алыңдар, алмасаңдар ешкім бермеймін, өзім аламын деді. Осылайша жетім қалған ағайынды үш баланы Көшербаевтар өз бауырларына басады. Туған тумаған деп бөлмей, бес баланы теңдей өсіреді. Бүгінде төрт ұл мен бір қыздан 14 немере жиен сүйіп отыр. Балаларының барлығы өмірден өз орындарын тапқан. Тұрмысқа бердік, үйлендірдік, қызды оқыттық, бәрін шеттен диплом. Алла жар боп, сол өсті бәрі, сол төбәрін. Ахат бөлімнің басшысы мен әкімдік мүшелері бұл күні тағы бір отбасының шаңырағына бас сұқты. Олег Азиновтар отбасының отағасы Құдайберген мен отанасы Айтжамалдың да үйленгендеріне биыл 50 жыл толып отыр. Міне енді біздің әкімшіліктен сыйлығымыз бар кішкентай. Және міне Майя Ермековна, біздің РАКС деген өзіміздің бөліміз бар, соның басшысы. Жүзге не біздің РАКСымыз толып отыр биыл, еліміздің 30 жылдығы, оны білесіздер. Сол барлық жақсылықтармен, қуаныштармен сіздерді құттықтаймыз. Отбасылық өмірдің ашысы мен тәтісін бірге татқан алтын той иелері қазіргі жастарға шыдамды болуға кеңес береді. Сабыр түбі саралтын демекші, отбасылық өмірдің суығы мен ыстығына төзе білуге, қиындықта мойымай, бір-бірлеріне демеу болуға үндейді. Инара Бенова, Резабек Жақыпов, арнайы жаңалықтар үшін.